Нөмірі 644 бөлуді орындаймыз. Енді мына тұрған бөлшектерді біз араластан айналдырайық. Егер көбейтетін болсам, 8 жердегі 3 болады 24, оған 2-ні қосатын болсам 26. Ал бөлудің ережесі бойынша көбейтуге ауысады, мына 100-ден 13, ол бізде 13-тен 100 болып ауысады. 13-тен 100. Енді 26 мен 13 қысқаратын болса 1, мына жерде 2 болады. Минус 200 бөлінген 3 болады. Ал енді 200-ді 3-ке бөлетін болсақ, 183-ке бөлсек 60, 18-дің ішінде 6 рет бар. 66 минус 66 бүтін 3-тен 2 болады жауабы. Енді 11 бүтін минус 11 бүтін 17 100-ден 1-ге бөлу деген сөз 100-ге көбейту деген сөз. 100-ге көбейткенде 2 орынға алға жылжиды. Сонда 1170 болады. Міне, 1 орынға және 1-0 мына жерде қосылып жазылады. 1170. Ал мына жерде 40 бүтін 10-нан 4 дегеніміз минус 10-нан 404 болады. Бөлінген минус мына жер 5-тен 8 болады. Тең минус мынаны егер 2-ге қысқартатын болсам қанша болады? 5-тен 202 болады, көбейтілген минус 8-ден 5 болады. Енді мұна 2-ге қысқаратын болса 1-1, мұна 202 мен 8, егер 2-ге қысқаратын болса, мұна жер 4 болады да, мұна жер 101 болады. Бұл 101 бөлінген 4, 104-ке бөлсек 25, 25 бүтін 4-тен 1 болады. Енді келесі 6 бүтін 100-ден 25 дегеніміз 100-ден 625 бөлінген минус 11-дің өзін жазып қойым. Нан көбейтсем 22, нан қоссам 25. Енді егер біз мына жерді қысқартатын болсақ, 100-ден 625-ті 25-ке қысқартсам 4-тен 25 болады. Ал мына жер көбейтілген алмас түсет 25-тен 11 болады. Енді мына 25 пен 25 қысқарып кетеді де минус 4-тен 11 қалады. Демек 11-ді 4-ке бөлетін болсақ минус 2/4-тен 3 болады. Енді келесі екеуі 12/50-ден 3 дегеніміз 50-дің өзін жазып қоямын. Мынаны көбейтетін болсам 600 болады. 12-ні 5-ке 60, 1-0 қоямын 600, оған 3-ті қоссам 603. Бөлінген 100-ден 12. Тең болады минус 50-ден 603. Егер мынаны 4-ке қысқартатын болсам, мына жерде 25 болады, мына жерде 3 болады. 12 мен 100 4-ке қысқарттым. Енді мына екеуін қысқартатын болсақ, мына жерде 2, мына жерде 1. 603-ті 3-ке қысқартатын болсам, 201 болады. Сонда минус 201 бөлінген 2. 202-ке бөлсем 100, минус 100 бүтін 10-нан 5. Болмаса 100 бүтін 2-ден 1 деп жазып қойсақ болады. Мына жерде минус қанша болады? 10-нан 14 бөлінген минус 4-тен 7. Тең болады. Қысқартатын болса минус 5-тен 7, көбейтілген минус 7-ден 4. Тең 7 мен 7 қысқарады. Теріс сан теріс санға плюс болып кетеді мына тура. Былай үстіне сасылайық. 7-тен 7. Сонда бізде болады 5-тен 4. 10-дық бөлшекке айналдырсақ 0,8. Болмаса 5-тен 4 болып қалдыра берсек те болады.